Саламатсыздар ма? Мен Саламат Мұқашев атындағы Атырау политехникалық жоғары колледжінің арнайы пән оқытушысы Білалова Майра Мұратқызы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты мұнай кәсіпшілігі жабдықтарының ақауларын анықтау тәсілдері мен анықтауға арналған аспаптармен таныстырып, түсінік беру. Бұл сабақта күтілетін нәтиже мұнай кәсіпшілігі жабдықтарын жөндеуге дейінгі ақауын бірнеше әдіс-тәсілдер арқылы анықтай білу. Жаңа сабағымызға көшпестен бұрын өткен тақырыптарды қайталау мақсатында бірнеше тапсырмаларды орындаймыз. Экранда көрсетілген сілтемелер арқылы Learning Apps қосымшасына өтіп тапсырмаларды орындау қажет. Бірінші сілтемені басып қарасаңыздар, сіздерге Learning Apps қосымшасына тапсырма берілген. Яғни, бұнда сөз жұмбақ өткен тақырыптарды қамту мақсатында бірнеше сұрақтардың жиынтығы ретінде сөз жұмбақ берілген. Бұл жерде сұрақты көру үшін жасырылған сөздің үстін басқан кезде сіздерге сұрақтар шығады. Дұрыс жауабын жазып, келесі сұраққа көшу арқылы бұл тапсырманы орындаймыз. Келесі тапсырмадағы сілтемені басып қарасаңыздар, сіздерге тағы да Learning Apps бағдарламасындағы қосымшасындағы тапсырма шығады. Яғни, миллион кімге бұйырады атты сергіту мақсатындағы ойын тапсырмасы, сұрақтарға жауап беру арқылы мына жерден дұрыс жауап белгілеп, келесі сұрақтарға көшіп, бұл тапсырманы орындайсыздар. Осы тапсырмаларды орындау арқылы өткен тақырыпты еске түсіріп, бүгінгі жаңа сабағымызға көшеміз. Жаңа сабақтың тақырыбы ақауды анықтауға арналған әдіс-тәсілдер. Жалпы мұнай кәсіпшілік жабдықтарын бұзылыстар байқалған кезде немесе істен шыққан кезде жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Бұл жөндеу жұмыстарының өзі екі түрге бөлінеді: кезекті жөндеу және күрделі жөндеу. Кезекті жөндеу дегеніміз сол жабдықтың көлеміне байланысты жөндеу түрі, яғни оның кезекті жөндеу көмегімен біз сол жабдықтың жұмысқа қабілеттілігін анықтаймыз. Және бұл кезекті жөндеудің бір ерекшелігі, жабдық бұл тұрған жерінде, жұмыс жасап жатқан жерінде жүргізіледі жөндеу жұмыстары. Күрделі жөндеу жұмыстары дегеніміз бұл жабдығымыздың жұмыс жасау қабілетіне байланысты. 3 айда, 6 айда немесе жылына бір рет жасалатын жұмыстары. Бұл бірнеше бөлшектерге бөлініп, арнайы шеберханаларда жасалады. Және тағы бір жөндеу жұмысы бар. Бұл жоспардан тыс жөндеу деп аталады. Бұл көбіне апаттық жағдай болған кезде жасалатын жөндеу жұмыстары. Осындай жөндеу жұмыстарына жетпестен бұрын біздер жабдығымыздың немесе бөлшегіміздің ақауын анықтап аламыз. Кез келген жабдықты тексерген кезде міндетті түрде ақауы анықталады жөндеуге жіберілген бөлшектің. Бұл ақауларды анықтау үшін бірнеше әдіс-тәсілдерді қолданамыз екен. Бірінші әдіс-тәсіліміз, яғни жөндеуге жіберілген жабдықты сыртын көзбен қарау арқылы анықтау әдіс-тәсілі екен. Яғни бұл жерде біз жабдықтың қандай ақауын байқауға болады: жарылуын, пішіннің өзгеруін, май суын сияқты ақауларды анықтаймыз. Бұл біздің бірінші әдіс-тәсіліміз. Екінші тәсіл, көзге көрінбейтін ақауларды тоғып қарау арқылы
дыбысымен анықтау. Яғни, бұнда көбіне балғаны қолданады. Балғамен соғып қарау арқылы жабдықта егерде ақау пайда болса, дыбысынан анықтайды. Бұл бізде екінші тәсіліміз. Үшінші тәсіліміз өлшеу әдісі арқылы. Яғни, арнайы өлшеу құралдарымен жабдығымыздың немесе бөлшегіміздің дөңгелектігін, дөңестігін және өлшемінің өзгеруін, пішіннің ауытқуын анықтауға болады. Мына суретте көріп тұрғандарыңыз өлшеу құралдары, бұл өткен тақырыптарда таныстық. Осы құралдар арқылы әдіс-тәсілі ақаудың қаншалықты дәрежеде екенін анықтауға болады. Келесі әдіс-тәсіл гидравликалық және пневматикалық сынау. Гидравликалық және пневматикалық сынау дегеніміз өзі аты айтып тұрғандай сумен және қысыммен сыналатын жұмыстар. Мына суретте көріп тұрғандарыңыз гидравликалық және пневматикалық сынау стенсы. Бұл стендіда арнайы манометрлер, яғни қысым арқылы сынау кезде және су толтырылған ваннасы болады. Су арқылы сынау кезде. Бұл жабдықты қалай жұмсау сіздерге түсініктірек болу үшін бейне материалға назар аударамыз. Бұл жерде гидравликалық және пневматикалық сынау стенсы көрсетілген. Жөндеуге жіберілген жабдығымызды, бөлшегімізді мұқият тазалап, бастан қысыммен сынаймыз. Арнайы бекіткіштермен бекітіп, яғни бұл видеода задвижканы қолданған. Бұл задвижканың ақауын анықтау үшін қысым арқылы бірнеше белгіленген қысымға дейін пневматикалық сынаймыз және корпусына су толтыру арқылы гидравликалық сынау жұмыстарын жүргізіп, жабдығымыздың ақауын анықтауға болады. Келесі әдісіміз дефектоскопиялық әдіс. Бұл дефектоскопиялық әдістің өзі бірнеше түрге бөлінеді. Магниттік, ультрадыбыстық және рентген сәулесі әдістері. Бұл әдістер көбінесе көзге көрінбейтін ақауларды анықтау үшін арналған. Мына суретте көріп тұрғандарыңыз магнитті дефектоскопиялық әдіс. Бірінші суретте құрылғымыз магнитті ұнтақ дефектоскопиясы. Екінші суретте магнитті ұнтақ, үшінші суретте арнайы маманымыздың осы құрылғы арқылы ақауда анықтап жатқан суреті. Яғни бұл жерде мына құралымыздың бойындағы электр тоғының әсерінен мына магнит өрісі ақаудың бетіне немесе дәнекерлеген қосылыстарға себіледі. Осы жабдықтың электр тоғының әсерінен магнит ұнтағы шоғырланып, ақауы бар жерге магнит өрісі пайда болады. Сол арқылы ақаудың дәрежесін анықтауға болады. Мына суретте көріп тұрғандарыңыз, магнит өрісі. Бұл анағы жарықшаның айналасына шоғырланып, оның пішіні мен көлемін осылай белгімен көрсетеді. Бұл магнит ұнтағы құрғақ түрінде болады, немесе суспензия сұйық түрінде болады. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы да бейне материалға назар аударайық. Бірінші, берілген жөндеуге жіберілген жабдығымызды мұқият тазалаймыз. Ластан және ылғалдан таза екеніне көз жеткізгеннен кейін арнайы
тазартқыштармен тазалағаннан кейін оның бетіне магнит өрісін жағамыз, немесе арнайы сұйықтық суспендер түрін шашамыз. Одан кейін мына дефектоскопия құралын пайдаланып, ақауды анықтаймыз. Көбіне бұл дәнекерлеген қосылыстардан ақауын анықтауға өте тиімді нәтиже береді. Яғни бұның қорытындысы бірнеше минуттардан кейін белгілі болады. Осылай ақауды магнит әдісі арқылы анықтауға болады. Келесі әдіс – ультрадыбыстық әдіс. Ультрадыбыстық әдіс деген жабдығымыздың көбінесе дәнекерленген түйістерінің ақауының сапасын бақылауға арналған. Яғни бұл 1-2 мм-ден 6-10 метр тереңдікте жатқан ақауға дейін анықтайтын тиімді жолы. Бұл аппараттың қалай жұмыс жасауын сіздерге түсінікті болу үшін бейнероликті қараймыз. Бұл бейнероликте ультрадыбыстық әдісті пайдалану аппараты, яғни мынау дәнекерленген қосылыс, осы қосылыстың ақауын анықтау үшін ультрадыбыстық аспапты пайдаланады. Бұл жерге тағы да міндетті түрде тазалығына назар аударамыз. Және арнайы сұйықтығын жағып, өзінің жүру бағытымен мына аппаратты қозғаймыз. Бұл арқылы мына экранға ақауды белгісін сканерлеп түсіреді. Бұл жерде арнайы сұйықтық ретінде суды немесе майды қарапайым немесе өзінің арнайы сұйықтығын пайдалануға болады. Су мен майға қарағанда ақаудың нақты нәтижесін көру үшін арнайы сұйықтығын пайдаланған жөн. Жаңа айтып кеткенімізде ультрадыбыстық тексеріс нәтижесінде құрылғының экранына мынадай бейне пайда болады, яғни бұл дәнекерленген қосылыстың сканерленіп экранға түсірілген түрі. Осы карта арқылы ақаудың қаншалықты дәрежеде екенін мамандар анықтайды. Келесі ақауды анықтау әдісі капиллярлық әдіс. Бұл әдісте көбіне қолданылатын сұйықтық пенетрант деп аталады. Мына суретте көріп тұрғандарыңыздай. Бұл да көбіне дәнекерленген қосылыстардың ақауын анықтаған кезде өте тиімді әдіс. Мына астындағы сызбаға назар аударсақ, бірінші сызбада жабдығымыз, яғни бөлшегіміз, және мына жерде жарықша. Екінші сызбада пенетрантты шашқаннан кейін, пенетрант сұйықтығын шашқаннан кейін бірнеше минуттардан кейін болма ақаудың ішіне сіңеді. Және арнайы анықтағыш құралын таққаннан кейін пенетрант кері жабдықтың бетіне шығып, қай жерде ақау бар, сол жерге қызыл түспен белгі береді екен. Сіздерге түсінікті болу үшін бейне роликке назар аударамыз. Жаңағы жөндеуге жіберілген жабдығымыздың бетін мұқият тазалаймыз. Ылғалдан және құрғақ сүлгімен, орамалмен түртіп,
тазалығына көз жеткізгеннен кейін пенетрант сұйықтығын дәнекерленген қосылысқа шашамыз. Ол дәнекерлеген қосылыстың екі жағы бірдей симметриялы арақашықтықта шашылу керек. Бірнеше минут күткеннен кейін жаңағы шашылған пенетрант сұйықтығын арнайы тазартқыш құралымен сүртіп, анықтағыш, ақауда анықтағыш суспензиясын шашамыз. Бұл кезде пенетрант бана жарықшалардың сіңген бетінен кері шығып, ақаудың белгісін көрсетеді. Осылай ақауымызды анықтаймыз капиллярлық әдіс арқылы. Келесі капиллярлық әдісті керосинді де қолдануға болады. Яғни бұл жабдықтың дәнекерленген жіктерін тексеру мақсатында. Мына суретте көріп тұрғандарыңыздай, дәнекерленген жіктердің бір жағына керосинді жағып, келесі бетіне бордың судағы еріген ерітіндісін жағамыз. Бірнеше уақыттан кейін керосин жағылған бетінен егерде жарықша болатын болса, бор ұнтағы шығып, сол арқылы ақауды анықтаймыз. Бүгінгі жаңа сабағымызда ақауды анықтаудың бірнеше әдіс тәсілдерін оқып үйрендік. Осы алған білімімізді бекіту мақсатында сіздерге бірнеше тапсырма беремін. Сол тапсырмаларды орындап, мына сілтемелерді басамыз. Бұл сілтеме, яғни Learning Apps қосымшасында көрсетілген бүгінгі жаңа сабағымызда қолданылған жаңа термин сөздерді осы жерден тауып, қасындағы бағанаға жазамыз. Яғни сіздерге түсінікті болу үшін бүгін біз капилляр деген сөз жаңа терминмен таныстық. Осылай тауып, қасына жазып, бұл тапсырманы орындаймыз. Келесі тапсырма. Платон ақпараттық жүйесіне сіздерге тексеру сынақ тапсырмасын салдым. Сол тапсырманы орындап, маған кері тексеруге жіберулеріңіз сұралады. Яғни бұл тапсырмада сіздерге бүгінгі тақырыпта өтілген бірнеше сұрақтар қойылған. Яғни бірінші тапсырмада бөлшектердің жарамдық дәрежесіне байланысты түстермен оялатын білеміз. Бұл түстер қай жерде жазасыздар. Екінші тапсырмада бүгінгі сабағымызда өткен магниттік дефископия арқылы дәнекерлеу қосылысын сапасын қалай тексереміз, оны мына бағанаға жазамыз. Үшінші тапсырмада капиллярлық әдістің мына сызба арқылы болу жүру процесін астындағы бағанаға жазып, потом бағдарламасындағы тапсырманы орындап кері жіберемін. Және де осы тапсырмаларды орындап жауабын жіберу үшін маған мына берілген
номер арқылы WhatsApp желісіне жіберулеріңізге болады, немесе электронды почтамада жіберіп тексертулеріңізге болады. Бүгінгі жаңа сабағымызда алған мәліметтерге қосымша мәлімет ретінде сіздерге YouTube желісінен бірнеше сілтемелер, бейнероликтің сілтемелерін бердім. Осы сілтемелерді басып қарап, бүгінгі ақауды анықтау әдістесілдерінің бірнеше бейнероликтерін қарап, өздеріңіздің білімдеріңізді одан арғы толықтыруға болады. Екінші, мына сілтемеде кәсіпқор сайтында жабдықтарға техникалық қызмет көрсету және жөндеу теориялық оқу құралына 3-2 бөлімінде, яғни 17 бетте ұсақ ақауларды анықтау және жою жолдары деген тақырыпша бар. Осы сілтемені басу арқылы осы тақырыпшадан өз білімдеріңізді ары қарай толықтырып, қосымша мәлімет алуға болады. Егер берілген тапсырмамен таныс болсаңыздар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.